Арыс 2019 жылдың 24 маусымы 48 мыңнан астам тұрғыны бар қаланы дүр сілкіндірген жойқын жарылыстан бері 9 ай өтті. Біздің түсірілім тобымыз Арысқа арнайы ат басын бұрып, апаттан кейінгі қала тіршілігімен танысып қайтты. Тұрғындар мамыражай өмірге қайта оралған. Әдеттегідей 8 наурыз қарсаңындағы мерекелік көңіл күй. Әнмен күй, бимен гүл шоқтары. Бұл балалардың аналарына дайындаған сыйы. Арыстағы алтын тұмар балабақша бөбектерінің мәз-мейрам. Көңіл күйіне қарасаңыз, апаттың сызығы алмағандай. Бүлдіршіндері бала боп қуанып, шаттанып жүр. Бұл өскелең буынның бағына орай, олар жарылыс туралы тек ел аузынан естіп, немесе тарих беттерінен ғана білетін болады. Сол күнгі сұмдық жағдай баланың жадында қалмас екен дейсің. Дегенмен ересектердің есінде. Дәл осы алтын тұмар балабақшасында апат болған күні 113 бала эвакуацияланды. Бұл балабақша меңгерушісі Гауһар Уәлиханованың біліктілігінің арқасы деуге болады. Ол бірден шұғыл шешім қабылдап, қызметкерлеріне бүлдіршіндерді сыртқа шығаруды тапсырған. 8 наурыз қарсаңында біз Гауһар Шыналбайқызын мерекесімен құттықтап қайттық. Саламатсыз ба, апай, мейрамыңыз құтты болсын. Апай, қалыңыз қалай? Жақсы, манес. Біз осы балабақшада жөндеу жұмыстары жүріп жатқан кезде келген болатынбыз. Ол кезде мына қазір әдемі дүниенің бірі де болған жоқ. Жалпы не өзгерді жөндеу жұмыстарынан кейін балабақшаларыңызда, қандай жаңалықтар болып жатыр? Әрине, біздің балабақшамызда әскери гарнизонға ең жақын аумақта орналасқан әлеуметтік нысанның бірі. Мына төтенше жағдай болған күні мына бүкіл қазақ елінің қабырғасын қайыстырды деп айта аламын. Мына еліміз елдігін танытты, ел басына күн туған сәттен бастап, мына елбасымыздың, мемлекет басшымыздың тапсырмасына сәйкес бүкіл Арыс жаңа Арыс қаласына айналды деп айта аламын. Уәлиханованың еңбегі еленіп, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ерлігі үшін медальмен марапаттады. Басты мақсатымыз сәбилерді құтқару еді. Өзімді ерлік жасадым деп ойламаймын. Ұжымдағы 24 қызметкер өз отбасын емес, балабақшадағы сәбилердің амандығын ойлады, дейді меңгеруші. Қазіргі таңда күрделі жөндеуден өткізіліп, бүкіл материалдық техникалық базалардың барлығы жаңартылып, бүгінгі таңда балаларымыз жаңағы балабақшадағы шат күлкісіне бөленіп жатыр. Мына бала деген әр отбасының бақыты мен байлығы, сол бақыт пен байлықты сақтап қалу біздің міндетіміз деп білеміз. Апат салдарынан зақымданған балабақша ғимараты күрделі жөндеуден өтті. Демеушілер тарапынан арнайы орындықтар және ойыншықтармен қамтамасыз етілген. Балабақшаның ауласына да ойын құрылғылары жаңадан орнатылыпты. Жиһаздардың бәрі түгелдей жаңартылған. Біздің мынау өзіміздің қолданып жатқан нелеріміз бар, жиһаздарымыз бар, ұсынылып жатқан жаңа балаларға жаңа технологиялық құралдарымыз бар, олардың бәрі жаңарды. Және өзіміздегі спорт зал мен музыкальныйдағы жаңа заттарымыз жақсарды. Алтын тұмар балабақшасы 1 мен 6 жас аралығындағы бөбектерді тәрбиелеуде. Бұл нысанның іші сырты жөнделіп, кішкентай сәбилерге жайлы жағдай жасалған. Балабақша ұжымы дән риза. Мынау жаңа газ, мынаның бәрі жаңа газдер. Бәрі жаңа, жаңарды. Мынаның бәрі жап жаңа. Жақсы. Оларда жақсы істеп кетті жұмыстарын. Өзіміз қадағалап осы жерде работшыларға тамақ істеп бердік 2 айдай. Жақсы ойларды барлығы. Көңіл күй жақсы. Алтын тұмардағы Айша мен Нұрсұлтанның әжесі Роза Жаңашы балабақша ұжымымен демеушілерге алғысын жаудырды. Апат болған күнді еске алған қарияның көңілі босап, тіпті көз жасына ерік берді. Балаларға алаңдадық, анасы жұмыста, мен жаңалды дейін, денсаулығым жөнінен неғып жатқан едім. Кейіннен сразу WhatsApp-қа шықты, басқа нелерде, байланыс желілерінде балалар түгел құтқарылды деп айтты. Ризамыз жетекшілердің бәріне. Иә, бейбіт тұрғындардың көз жасын көргенде Арыстағы апат енді еш жерде қайталанбаса екен дейсің. Бірақ тарихты кері қайтара алмаймыз. Қолдан келері тек оларды қолдау. Апаттың салдарын жоюға ел азаматтары ілкімді іс тындырды. Былтырғы төтенше жағдайдан кейін Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының төралқа төрағасы Тимур Құлыбаев пен кәсіпкер Қайрат Боранбаев Арысқа арнайы келген болатын. Ең қатты зақымданған әлеуметтік екі нысан. Алтын тұмар балабақшасы мен Иван Жорба атындағы орта мектепті қалпына
келтіруге 1 миллиард тенге бөлген еді. Бүгінде екі нысан күрделі жөндеуден өткен. Мектеп ұжымының айтуынша оқу ордасы бұрынғыдан да түрлене түскен. Бүгінгі таңда жылу жүйесінде толық іске қосылған, сонымен бірге материалдық базамен бірге мектептің сыртқы ауласындағы абаттандыру жұмыстары, жалпы спорт кешені толық іске қосылды. Бүгінгі таңда біз осының бәрін оқу-тәрбие процесінде пайдаланып жатырмыз. Иван Жоба атындағы мектеп төтенше жағдай кезінде қатты зардап шеккен әлеуметтік нысандардың бірі. Қазіргі таңда аталған ғимаратта апаттың ізі де қалмаған. Білім ордасының снаряд түсіп зақымданған стадионда бүгінде жаңа кейіпке енген. Спортты құрал жабдықпен қамтамасыз етілген стадион мен спорт залы оқушыларға ерекше тарту болды. Мұнан бөлек биология, химия, информатика, физика кабинеттері бар. Заманауи безендірілген нысанға демеушілер робот техникалары кабинетін сыйға тартқан. Жөндеуден кейін мектептегі жаңарып қана қоймай, технологиялық жағынан түрлене түскен. Мысалы, мынадай робот техникалары атты сынып ашылыпты. Мұнда үшті принтер, интерактивті тақта және робот жасайтын өзгеде құрылғылар бар. Олардың көмегімен балалар мынадай бұйымдар жасайды. Бір жыл бұрын оқушылар роботтарды қолдан жасау керектігін мүлде білмесе керек. Бұл сынып балалардың қиялын іске асыратын ғажайып мекен. Ойлап тапқан кез келген роботтың сұлбасы мен бөлшектерін 3D принтер арқылы басып шығаруға болады. Ал Arduino атты аппаратты бағдарлама оларға жан бітіреді. Соның арқасында балалар мобильді аурухана, қол робот және қоқыс тазалаушы секілді шағын роботтарды ойлап тауыпты. Бізде қазіргі таңда Lego конструкторлар келіп отыр бізге. Ойебатри, яғни соңғы үлгідегі жаңартылған технологиясы бойынша. Сонымен бірге 3D принтеріміз. Arduino, ол да бізге қызықты, әсіресе балдарға. Қазіргі таңда балдар аз уақытын ішінде бірнеше жобаларды өздері құрастырып, жобаларын қорғауға дайын. Яғни күнделікті сабақтан кейін бұлар қосымша ретінде келеді. Қазіргі таңда міне бірнеше бізде 3D принтердің көмегімен шығарылған бұйымдарымыз да бар. Бұл 3D принтердің көмегімен біз роботтарымызға қажетті заттарды, бөлшектерді шығаруымызға да мүмкіндігіміз бар. Жарылыс арыс балалардың есінде ерекше қалған секілді. Жас өнертапқыштардың жасаған дүниелерінің көпшілігі қауіпсіздік пен әскери қызметке қатысты. Мәселен, біреуінің роботы ауыр заттарды тасымалдауға қолданылса, екіншілері қирандыларды тазалауға арналған. Бұл роботтың аты қол роботы деп аталады. Бұл қол роботы біздің елімізде және де біздің әскери қару күштерімізде болу керек деп ойлаймын. Өйткені бұл адамның өміріне қауіп төндіретін химиялық заттар мен әскери қару түрлерін бір жерден ал, екінші жерге қауіпсіз тасымалдайтын болады. Адамның өміріне қауіп төндіретін заттарды адамдардың зияны тигендіктен осындай робот жасағым келді. Түрлі апаттық жағдайларға байланысты халықты қорғау мақсатында түрлі кедергілердің алдын алу үшін робот-күрескер жобасын жасап шықтық. Сонымен қатар өзіміздің қаламызда, елдерімізде көптеген тұрғын үйлердің жүріп жатқанын білеміз. Осыған орай құрылыс ішінде аса қажетті техниканы ойластырдық. Бұған қатысты ол роботтардың белгіленген жерден шығарып тастау арқылы дәлелдей аламыз. Бұл мусорлар деп алсақ, белгіленген жерден роботтар шығарылады. Менің роботым бір батырманы басу арқылы өз жұмысын аяқтай алады. Кім білет, бұл жас өнертапқыштардың арасынан болашақта қазақстандық Илон Маск пен Стив Джобстар шығуы әбден мүмкін. Робот жасау үйірмесінің жетекшісі Әсия Әшірбекованың айтуынша, жарылыс балалардың санасына сілкініс әкелгендей. Олардың туған жерін апаттан қорғауға деген талпынысы керемет робот жасауға септігін тигізген. Жарыстарда жүлдегер атанып жүргендер де бар. Әрине мүмкіндіктері бар. Мынаның бәрі осымен бітпейді. Бұл жасалынған жобаларды балалар ары қарай дамытып, алда уақытта жетілдіретін болады. Біздің өмірімізге, қоғамымызға қажетті заттарды жасайтын материалдарды. Мына оқумен өндірісті ұштастырып, бала келешекте біздің мемлекетімізге қандай бұйымдар қажет, соны өздерінің жобаларында келтіріп отыр. Осы екі нысанды жөндеуге кеткен 1 миллиард теңге тек ғимаратты қалпына келтірудің ғана құны емес. Бұл болашаққа салынған инвестиция. Өйткені сапалы оқу ордасы мен жайлы балабақшада өскен буын келешегінен көп үміт күттіреді. Олар өздеріне деген ел ағаларының мұндай қамқорлығына ерекше алғыс білдіруде.